Атақты дирижер Алан Бөрібаев туралы деректі фильм жарық көрді. Оның режиссері Ермек Шынарбаев. Жоба мақсаты кейіпкер өмірбаян тек әңгімелеу емес, көрерменді тұлғаның шығармашылығымен етене таныстыру. Алан Бөрібаев әлем бойынша әйгілі оркестрлермен жұмыс істеп келеді. Оның музыкалық туындылары дүние жүзі көрермендерін тәнті етуде. Екі фильмде Кармен және Абай операларын қою жұмыстарының қалай жүргізілетіндігі туралы сыр шертілген. Қазір елімізде елбасының тапсырмасымен мәдениет және спорт министрлігі жас тәуелсіз Қазақстанды бүкіл әлемге танытып жүрген атақты тұлғалар жайында деректі фильмдер сериясын түсіріп жатыр. Бұл екі фильм мен туралы бұған дейінгі түсірілген кино туындылардан ерекше. Ержан Шынарбаев бұл фильмдерді өз көзқарасымен, өз ұстанымымен түсірді. Негізінен түсіру жұмыстарының көбісі Алматыда жүргізілді. Ол бір-біріне ұқсамайтын екі фильмді дүниеге әкелді. Ең бастысы ол дирижер мамандығының түпкі мән-мағынасын беруге тырысты.